Шарын шатқалында болған қайғылы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, абайсызда жас баланың өліміне әкеп соқты деген себеппен бір емес, екі бап бойынша істер келіп жатыр. Ал бір күннен кейін аман есен табылған 10 жасар Зере Бейсенбайдың жағдайы қалай? Қаршадай қыз ағыспен қалай жүріп, судан қайтып шыққанын айтып берді. Тақырыпты тілші тарқатсын. Апаттан аман қалғандардың бірі Зере Бейсенбай. 10 жастағы қызды сел Шарын шатқалының бойымен 3,5 шақырымға дейін ағызып алып кеткен. Ол ағаш бұтақтарына қарманып судан шыққан. Кейін біртіндеп тау басына жетіпті. Бір күн бойы далада қалған қаршадай қызды құтқарушылар таң ата тауып алды. Зереша, жаным, қалайсың, алтыным? Нормально. Қазір жағдайың қалай, жақсы ма? Иә. Вообще, өзің жақсы сезінесің бе? Иә. Күнде не істеймін? Қазір тезірек жазып көрсетсін. Күнде не істеймін? Или нет? Дәл қазір оны құтқару қызметі тікұшақпен нөмірі бірінші балалар емханасына ұшырып алып бара жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, баланың денсаулығы жақсы, өзін өзі өте жақсы сезінеді. Құтқару операциясы 18 сағатқа созылған. Ол үшін 109 адам мен тікұшақ және бірнеше техника жұмылдырылды. Дәрігерлердің хабарлауынша Зере бас ми жарақатын алған. Қазір жағдайы қалыпта, қажетті ем шарасын қабылдап жатыр. Төтеншеліктер таулы аймақта қандай да бір оқыс оқиға болған кезде құтқару қызметі 30 минуттан 2 сағаттың арасында жетуге мүмкіндік бар дейді. Она очень сильный ребенок. Он жасар қыз өте кішкентай болса да батыл жүректі деп айтуға болады. Ол құтқару қызметінің барлық ережелерін меңгергендей өзі кәсіби түрде әрекет еткен. Ағыс алып кеткен кезде арқасына асынған сөмкесі болыпты. Кедергі болмасы үшін сөмкесімен аяқ киімін тастай салған. Кейін ағыс бойымен көзімді жұмып бойымда бос ұстап жаттым дейді. Бұл оның аман қалуына үлкен көмегін тигізді. Саяхатшыларды сенделткен сел суы дәл осы жерде болған. Оқыс оқиға болған бұл маңайдан шайылған судың іздерін анық байқауға болады. Жоғарыдан ағыны қатты болып келген нөсер жауынның суы 26 жасар мектеп мұғалімі мен 10 жасар мектеп оқушысын мына жартастың астына келіп тірепті. Кейіннен құтқару қызметі осы жартастың астынан мектеп оқушысын алып шығарған кезде тірі болыпты. Алғашқы көмек те көрсетілген, десе де оны аман алып қалу мүмкін болмады дейді мамандар. Ал 26 жасар деп мұғалімі оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Қазір туристерді қыдыртып пайда табатын компаниялардың саны күрт көбейді дейді ұлттық парк директоры Елнұр Ахметов. Оның айтуынша Шарын аумағына саяхатшыларды серуендетуге тек 12 туристік компанияның рұқсаты бар. Ал оқушыларды ұлттық паркке әкелген школа серіктестігі бұл тізімде жоқ, яғни Шарынмен келісімшартқа отырмаған. Саябаққа кірерде бақылау бекетінен өткен әр адам қауіпсіздік ережелерімен танысып арнайы журналға тіркеледі екен. Жалпы кешегі күннің ауа райы сипаты бойынша осы жерде 32-34 градус ыстық болды. Аяқ асты келген нөсер жаңбыр ол деген бір 15-20 минутта келді. Жалпы Шарын шатқалының төбесіне жауған жауын бір 10 минуттың ішінде жауған жауын ғой, жаңағы нөсер жауын жауып содан сел алып кетіп отыр. Енді 10 минуттың ішінде толығымен хабарлап үлгермей қалу немесе енді физически үлгермейді да енді шындығына келген кезде. Иә, енді бұл жерде енді тау саласы болғаннан кейін бұл жерде ешқандай жаңағы телефон байланысы жоқ. Қазір туризмнің индустриясына айналып келе жатқан Шарын ұлттық паркіне күніне 300-ге жоқ адам келеді екен. Демалыс күні олардың саны тіпті көп. Қазір ұлттық парк уақытша жабық, ішкі бөлігін тазалап, ретке келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мы приехали сюда, ехали с горячих источников. Осындай керемет жердің барын естіп, балаларымды әкелгенбіз. Жабық тұр екен. Төтенше жағдай болғанын естімедік. Интернет көздерінен де оқымадық. Енді кері кетуге тура келеді. Естіген жоқпыз, кеше біз жолда болдық. А бүгін естідік. Сол енді жауық деді, енді балашаға мен обратно демалуға келгенбіз ғой.
Шарын шатқалындағы оқыс оқиғадан 6 адам зардап шекті. Олар Ұйғыр аудандық ауруханаға бірден жеткізілді. Дәрігерлердің хабарлауынша 4 адамға медициналық көмек көрсетіліп, үйіне жіберіліпті. Ал 2 адам бас ми жарақатын алған. Қазір олардың жағдайы орташа, қажетті ем-дом қабылдап жатыр. Лағат Арғын, Сағынтай Мұңайтпасов, Мұратбек Алмасхан, Алматы телеарнасы.